Ал енді қадірменді қонақтар, қадірменді әлем халықтары жазушылар одағының мүшелері және де мынау біздің қара шаңырақтың мүшелері, мына бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчестволық бірлестігі деген үлкен ұйым, осы ұйымның қара шаңырағында мына біз әлем халықтары жазушылар одағының бас қосуын өткізіп отырмыз. Сонымен барлықтарыңызға қош келдіңіздер дейміз. Мына бүгінгі салтанатты диплом тапсыру, лауреаттардың диплом тапсыру несін жиынын ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Енді бір аз ғана бір ақпарат. Қазақстандағы әлем халықтары жазушылар одағы 2017 жылғы марапат иелерін жариялайды. Қазақстан тәуелсіздігінің 26 жылдығына орай Қазақстандағы әлем халықтары жазушылар одағы дүниежүзінің ақын және жазушыларын қоғамдағы жоғары жетістіктері үшін әлем әдебиетінің лауреаты 2017 АХЖО халықаралық ең жоғарғы әдеби сыйлықпен марапаттағанын жариялайды. Сыйлық алғандардың қатарында Каф Сильвана Барталази, Италия, Димитрий Краниотис, Грекия, Мухаммад Шаназар, Пакистан, Джернайл Анат Сингх, Үндістан, Джагдиш Пракаш, Үндістан, Кералина Назера Габис, Филиппин, Джордж Онси, Мысыр, Тересина Перейра, Бразилия, Аргон Шеле, Албания, доктор Ланка Шиварама Прасад, Үндістан, доктор Ежил Ветхаш, Үндістан, Аюб Хавар, Пакистан, Сунита Паул, Үндістан, доктор Махамед Натур Белхадж Халифа, Тунис, доктор Талана Ашок Чакраварти, Үндістан, Любамир Михалковский, Македония, Анвер Гани, Ирак, Джетон Келменді, Бельгия, және де Мен Ойо Гамбажав, Монголия мемлекеттерінен. Яғни біз әлемнің 21 әлемнің ең алпауыт мықты ақын жазушыларын биылғы жылы әлем халықтары, әлем әдебиетінің лауреаты 2017 АХЖО деген үлкен сыйлығымызбен марапаттадық. Сонымен қатар, АХЖО ұжымы сонымен қатар, Қазақстан тәуелсіздігінің 26 жылдығына орай Темір Қазық әлемнің ең үздік ақыны жазушысы 2017 атты халықаралық әдеби онлайн бәйгесін өткізді. Дүниежүзінің 25 мемлекетінен 62 ақын жазушы қатысқан айтулы онлайн бәйгенің ақындары арасынан жеңімпаздары бірінші дәрежелі диплом Фариха Батул, Пакистан, екінші дәрежелі диплом доктор Нилам Малик, Үндістан, және Пирамила Хадун, Маврикий деген мемлекеттен, үшінші дәрежелі дипломды алған Татьяна Дебелянски, Южис, Сербия, ал проза саласы бойынша бірінші дәрежелі диплом Джагари Мухурджи, Үндістан, екінші дәрежелі диплом Хамза Хасан Шейх, Пакистан. Міне осы сынды қаламгерлерге жаңағы үлкен әлемнің ең үздік ақыны 2017, әлемнің ең үздік жазушысы 2017 деген жаңағы неміз бұйырды, дипломымыз бұйырды. Онлайн конкурсқа қатысқан барлық қаламгерлер әлем халықтары жазушылары одағының ұжымына мүшелікке құрметпен қабылданды, яғни біздің қатарымыз көбейді. АХЖО ұжымының шетелдердегі ең ірі өкілдерімен келісе отырып, жоғарыда аталған қаламгерлермен бірге құрметпен әлем халықтары жазушылар одағының Қазақстанда бір қатар ардагер қаламгерлерін де әлем әдебиетінің лауреаты 2017 АХЖО халықаралық ең жоғарғы әдеби сыйлықпен марапаттағанын қосымша хабарлаймыз. Яғни ардагерлерімізді. Олардың қатарында Олжас Сүлейменов, Марал Сқақбай, Ғаббас Қабышұлы, Үмбетбай Вайдаулы, Нәзікен Алпамысқызы, Зәкір Асабаев сынды өзіміздің мынау одағымыздың о бастап құрған кезден бастап бізге мүше болып ақ батасын беріп сол кездерімізге қатысып бізді қолдап жүрген ардагерлеріміз. Енді айтулы қаламгерлердің қатарында Қытайда Әкбар Мәжит деген Пекинде 24 жасында мемлекеттік сыйлықты алған миллиардтаған халықты жаңағы халықтың ықыласына бөленіп жүрген бір қаламгеріміз бар. Сол кісіні де осы жоғарғы лауреаттардың қатарына қостық. Әлем халықтары жазушылар ұжымы сондай-ақ жаңа жыл қарсаңына орай
дүние жүзінің төмендегі әлем әдебиетінде өзіндік орны бар. Танымал қаламгерлерді ғаламшар мақтанышы халықаралық әдеби сыйлығымен марапаттағанын қосымша жариялайды. Олар Адия Капарасмани Австралия, Алисия Минджарес Рамирес Мексика, Әмір Чинари Иран, Аминур Рахман Бангладеш, Анка Михаила Брюма Румыния,